О текущей паводковой ситуации узнаем из брифинга службы центральной коммуникации. Ильдана, вам слово. Спасибо, Динара. Кайрлы кон курметті көрермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Дәл қазір ағымдағы су тасқыны жағдайы туралы білеміз. Алаңыздың құрметті спикерлермен таныс болыңыздар. Асқар Шәріп, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі. Жұмағазиев Руслан Тимурұлы, Атырау облысы әкімінің баспасөз хатшысы. Алғашқы сөз кезегі Асқар мырза өзіңізге беріледі. Көп рахмет, қайырлы күн құрметті телекөрермендер. Қазіргі уақытта Атырау облысының Атырау қаласы мен Құрмағазы ауданында Жайық өзені су деңгейіне мониторинг, бөгеттерді нығайту жұмыстары жалғастырылуда. Өткен тәулікте Құлсары қаласында 150 мың текше метр су сорылды, қалған су басқан 216 үйден су сору жұмыстары жүргізілуде. Шығыс Қазақстан облысы Алтай ауданының Зубовск кентінде 18 ауыл аумағында судың бағыты бұрылып су сорылды. Бөгеттерді нығайту, су басқан аймақтардан су сору жұмыстары және өзеннің су деңгейіне мониторинг жұмыстары жалғасуда. Солтүстік Қазақстан облысының Петропавл қаласы мен Қызылжар ауданында су басқан қарсы іс-шаралар жалғастырылуда. Өткен тәулікте жылжымалы сорғы станциялары мен мотопомпалардың көмегімен су басқан 356 үйден судың бағыты бұрылып су сорылды. Барлығы 27 мың текше метр су сорылды. Республика бойынша 8189 тұрғын үй мен 2988 ауыл аумағында судың бағыты бұрылып су сорылды. 14 миллион текше метр қардың еріген суы сорылып шығарылды. 7.7 миллион тонна қапшық және 1,5 миллион тоннадан астам инертті материал төселді. Авариялық құтқару және су тасқынына қарсы жұмыстарға 14-нан астам адам, 1523 техника, 244 су сору құралы және 79 жүзу құралы, сонымен қатар 4 әуе кемесі жұмылдырылды. Өңірлерге әуе, теміржол және автокөліктермен жалпы саны 7000-ға жуық тонна гуманитарлық көмек жеткізілді. Назарларыңызға рахмет. В городе Атырау Икормагазинском районе Атырауской области продолжается мониторинг уровня воды реки Жайық и берегоукрепительной работы. За сутки в городе Хулсара откачано 150 тысяч кубических метров воды. Ведутся работы по откачке оставшихся потопленных 216 домов. В поселке Зубовск в районе Алтай, Восточно-Казахстанской области отведена и откачана вода из 18 дворовых территорий. Продолжается берегоукрепительная работа, откачка воды с потопленной территории и мониторинг за уровнем реки. В городе Петропавловск и Казалжарском районе Северно-Казахстанской области продолжается противопаводковая работа. За сутки отведена и откачана вода из 356 потопленных домов с помощью передвижных насосных станций «Мотопомп». Всего откачано более 27 тысяч кубических метров воды. По республике отведена и откачана вода из 8189 жилых домов, 2988 дворовых территорий. Откачано более 14 миллионов кубических метров талой воды. Проведена укладка более 7,7 миллионов мешкотаров и 1,5 миллиона инертного материала. Всего аварийно-спасательная противопаводковая работа задействована более 14 тысяч человек, 1523 единиц техники, 244 водооткачивающих средств и 79 плавательных средств, а также 4 воздушных судов. В регионы авиа, железнодорожным и автотранспортом доставлено порядка 7 тысяч тонн гуманитарной помощи. Спасибо за внимание. Рахмет, Руслан Мырза, Атырау облысында.